12 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы таң, құрметті Маңғыстау арнасының тұрақты көрермендері. Сіздермен қайта жүздескенімізге өте-өте қуаныштымыз. Баршаңызға жаңа жұмыс аптасымен шын жүректен құттықтаймыз. Бүгінгі күн шаңырағыңызға сәттілік пен береке кіргізсін деген ізгі ниетпен Рауан бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Ендеше, бүгін сіздер үшін дайындаған қызықтар легіне қысқаша шолу жасайық. Бүгінгі шығарылымды көретіндеріңіз: күннің атаулы оқиғалары, дұрыс тамақтану, үйреншікті тағамдарды немен алмастырамыз, тереге зиян келдіретін әдеттер, қазақ халқының ерекше салт-дәстүрлері. Осы және де өзге де қызықтар бүгінгі шығарылымда. Бүгін Смайликтің туған күні. 1982 жылы 15 қыркүйекте профессор Фальман компьютерде терілетін мәтінде күлімсіреп тұрған бет әлпетті көрсету үшін қос нүкте, дефис және жабылатын шақшадан тұратын қатар келген үш символды пайдалануды ұсынды. Алғаш рет смайликті пайдаланған хабарлама 2002 жылы хабарландыру тақтасының мұрағатынан табылды. Қазір смайлик электрондық қарым-қатынастың айнымас белгісі болып қалды. Смайликтер әңгімелесушіні дұрыс түсінуге, оның көңіл-күйін байқауға көмектеседі. 2005 жылы Жамбыл облысы Шу ауданы Жаңажол ауылында қазақты халық батыры, дүниежүзілік соғыстың даңқты жауынгері Бауыржан Момышұлына арналған ескерткіш орнатылды. 117 жыл бұрын ақын Тоқмағамбетов Асқар дүниеге келді. 1916 жылы ауыл шаруашылығы ғылымдарының докторы, Қазақстан ғылым академиясының корреспондент мүшесі Еламанов Әбдірахым дүниеге келді. Баяндардың аңса баяндардың
жалғыз ол бір арман. Мәңгі сая болған бақытына жетсекен ғой әрбір адам. Фитнес залына барып, жаттығуды бастау көпшіліктің ертеңге қалдырған ісі. Әйтеуір сылтауратып жүре беруге әзір. Өзіңді жеңіп, жаттығуды бастау үшін не істеу керек? Фитнес залына барғанда неден бастау керек? Денсаулыққа мән беріп, фитнеске келу адамның өзіне, ең алдымен алға қойған мақсаттарына байланысты. Егер өзімді өзгерту арқылы өмірімді өзгертемін деп шешсе, ол адамға фитнеспен айналысуға ештеңе кедергі бола алмайды. Фитнеске барған кезде ең алдымен айнаға қарағанда кімді көрім керек деген сұрақтарға жауап беру керек. Соны орындау үшін кішкене болса да алға ұмтылуы тиіс. Бір нәрсеге жетсем деген ниет, мақсат болса ғана адам орнынан қозғалады. Дүйсенбіден бастаймын дегенге сылтауға сенбеңіз. Бүгіннен бастау керек, дәл қазір. Ендеше барша көрермендерімізді бүгін күні бойы сергек болу үшін таңғы жаттығу жасауға шақырамыз. Кезекте таңғы жаттығу айдары. Қайырлы таң, достар! Сіздермен мен Айгерім және мен әріптестерім. Таңғы жаттығу барлығымыз үшін маңызды. Ендеше бастайық. Ең алдымен аяқтың арасын ашамыз. Демімізді ішке тартамыз. Шығарамыз. Қайтадан тартамыз. Шығарамыз. Денемізді жаттықтырып оятамыз. Тағы да. Енді қолды трицепс созамыз, бұлшықеттерімізді ауыстырамыз басқа қолға. Енді иықтарымызды созамыз, ауыстырамыз. Қолымызды жоғары көтереміз, оңға қарай. Солға қарай. Жарайды. Аха, қолымызды түсіреміз. Қайтан демімізді тартамыз. Шығарамыз. Аяқты бүгілген қалыпта сақтаймыз. Сол қолымызды көтереміз. Оңға қарай созыламыз. Қапталдағы бұлшықеттердің созылып жатқанын сеземіз. Демімізді шығарамыз. Сол аяқты тіке ұстаймыз, денемізді оңға қарай барамыз. Ішкі бұлшықеттердің созылып жатқанын сеземіз, ауыстырамыз. Жақсы, қамыз тіке ұстаймыз, оңға қарай денемізді барамыз, сол демізді түсіреміз, және қолымызды көтереміз, созыламыз. Бұл жаттығу іштің бұлшықеттеріне және аяқтың бұлшықеттеріне созылуына көмектеседі. Және оң аяғымызды тіке ұстаймыз. Аяқты ұшы өзімізге қаратамыз және аяққа қарай еңкейеміз. Жақсы. Тағы да екінші рет қайталаймыз. Оң аяқты бүгеміз. Денемізді көтереміз. Жарайды. Және ауыстырамыз.
Жақсы. Аяғымызды бүгіп. Так, артқа. Және аяқтарымызды ауыстырамыз. Так, тағы да сол жаттығуды сол аяқпен қайталаймыз. Қолымызды көтереміз. Денемізді артқа қарай созамыз. Ішкі бұлшық еттерін созылып жатқанын сеземіз. Жарайды. Енді келесі жаттығу. Балтыр бұлшық еттерін созылуына көмектеседі. Және де санның алдыңғы бұлшық еттерін созуға көмектеседі. Так, ауыстырамыз. Аяғымызды артқа қоямыз. Қолымызды жерге түсіреміз. Аяқты тіке ұстаймыз. Және денемізді төмен қарай созамыз. Бұл жаттығу балтыр бұлшық еттерімен иықтың сіңірлерін созады. Және кері бағытқа ауыстырамыз. Және жоғары қарай созамыз. Әр жаттығуды еш қиналмастан бір қалыпты демалып жасаймыз. Және тағы да қайталаймыз. Жоғары қарай. Жақсы, демізді бүгеміз. Отырамыз. Оң аяқты алға созамыз. Сол аяғымызды ішке қарай бүгеміз. Жарайды. Және арқамызды тіке ұстай отыра, алға қарай созыламыз. Созыламыз. Барлық аяқтың бұлшық еттерін созылып жатқан сеземіз. Жарайды. Ауыстырамыз. Бір позаны минимум 30 секунд ұстау керек. Жақсы. Аяқтарымыз созамыз. Және алға қарай еңкейеміз. Арқамызды тіке ұстаймыз. Келесі жаттығу көбелек деп аталады. Аяқтың ұшын қосамыз. Дізелерімізбен көбелекті қанатындай қағамыз. Демізді астына қарай созамыз. Тағы да. Так, астына қарай. Жарайды. Оң аяғымызды оңға қарай созамыз. Так, аяқтың ұшын ұстаймыз. Бұлшық. Жақсы. Ауыстырамыз. Келесі аяқ. Бір қалыпты демалып, денемізді бос ұстаймыз. Аяқтарымызды ашамыз. Алға қарай жайлап еңкейеміз. Егер сіздің бұлшық еттеріңіз қатты созылмаған болса, қолыңыздың астына бір нәрсе қойып, шынтақты тіреп созылуға болады. Тағы да қапталымыз созамыз. Демімізді ішке тартамыз. Дем шығарғанда қалыпты ауыстырамыз. Жақсы. Аяғымызды қосамыз. Енді иық сіңірлерін
Қол бұлшықеттерін созамыз. Қолымызды артқа қоямыз. Артқа қарай жүреміз жайлап. Әріде. Өз ыңғайыңызға қарай. Хорошо. Так, а я вам сказала. Ага. Тянешь на такка. Кинемыз. И артка гарай жайлап жатамыз. Бол аяқтағы санның алдыңғы бұлшықетіне пайдалы. Егер осы қалыпта жатсаңыз, алдыңғы бұлшықеттерін созылу жатқан сезесіз. Орнымызға келеміз. Аяқта ұстырамыз. Так, абайлап жатамыз. Бір қалыптан екінші қалыпқа ауысқанда баяу ауысамыз. Так, сәл жатамыз. Қайта орнымызға келеміз. Сонымен таңғы жаттығу аяқталды. Шыныға жүріңіздер, деніңіз сау болсын. Дұрыс тамақтану қиын емес. Ол үшін кей азық түлікке балама тауып, тағамдық әдеттерді аздап өзгерте жеткілікті. Күннің басында ас қорыту жүйесі 100% жұмыс істейді. Сондықтан ол таңғы асты жеген барлық тамақты оңай қорыталады. Орташа есеппен оған 6 сағат кетеді. Яғни, егер таңертең сағат 8:00-де таңғы ас ішсеңіз, шамамен түскі 14:00-де барлық өнімдер сіңіп, ас қорыту жүйесі қайтадан қарқынды жұмысқа дайын болады. Алайда, бұл уақытта оның белсенділігі 20%-ға төмендеп, тамақты қорыту процесі 8 сағатқа дейін артады. Кешке ас қорыту жүйесінің белсенділігі 60%-ға дейін төмендейді де, тамақты қорыту 12 сағатқа дейін созылып кетеді. Бұл дегеніміз, кешке жеген тамақ ұйықтау кезінде сіңеді. Нәтижесінде ас қорыту жүйесі толықтай демала алмайды. Сол үшін келесі күні таңертең өзіңізді нашар сезінесіз. Жалпы шаршаңқылық боялады және жеген тамақ майға түседі. Сондықтан да таңғы аста тойымды әрі құнарлы тамақ жеп, кешкі аста жеңіл тамақтанған дұрыс. Ендеше құрметті көрермен, келесі кезек таңғы сайдарында. Қайырлықтан құрметті көрермендер, бүгін сіздермен керемет бізде тәтті құймақтар бар. Соны дайындайтын боламыз. Бізден бірге болыңыздар. Қайырлықтан көрермендер, осымен біздің құймақтарымыз бен лимонадымыз дайын болып, ас болсын. Өмірдің бір қызығы бала деген, бала болашағымыз. Бұл әрбір жанның жүрек түкпірінде,
көңіл қаптарысында жүретін өмірлік қағида келді. Бала отбасының мызғымас тірегі, ертеңге деген сенімінің кепілі. Бүгінгі ерке қолыншақтар еліміздің ертеңі мен болашағы, келер күннің айнасы. Жұмыстан шаршап келгенде, сәбилердің құшақ жая жүгіргені, сәл нәрсеге өкпелеп, сәл нәрсеге шаттанатын тәтті қылықтары, шаршағанды ұмыттырып, шаңырағыңды шаттыққа толтырып тағы бар. Баланың үйге кіргенде көзімен іздейтіні де, алдымен сұрайтыны да ол ата-анасы. Ең жақын қамқор адамдары жанында болса, сәбидің жарқын күлкісі, алаңсыз бейқам шаттығы әлемді нұрға бөлеп тұрады. Өмірдің мәні ата-ана үшін байлықта емес, саналы да иманды ұрпақта. Ата-ана әрқашан баласымен мақтанып, марқаяды. Сондықтан да әр ата-ана баласына байлық емес, түзу тәрбие беріп, адами құндылықтарды жинап алуына көмектесу басты парызы. Себебі бала өмірінің жалғасы, өмірінің мәні. Құрметті көрермен, назарларыңызға тәтті бүлдіршіндер үшін алақайдарын ұсынамыз. Ана тілім бол тілім, өзім барда шақыдым, өз тілімді әнчіққа тебеледіп бақыдым. Тілім барда мұқтанам, тілімінің апығын, білігімді бүңған әдем сақтаған. Сүйемін туан тілді, анам тілім бесікте жатқан берген білім шыретіп жерге түсіп минутымнан құлағыма сіңірген таныс үнім. Ана тілі білмесе, сат-садымат күлмесе, жер бетінде жайландап, қазақ болып жүрмесе. Анаты тағда талайым, анаты ұз, анаты ұлы абайым, анаты дана мұқтарым. Әлімден ұламы, әлімден қамы, әлімден бұмыттамыты болып тұламам.
әрбір әйел адам терісінің мінсіз болғаны қалайды. Уақытлы тері күтім жасаңыз да, теріңіз күңгір түске еніп, тіпті безеу де пайда болама. Сіз ойламаған кей әдеттер теріге зиян келтіру әбден мүмкін. Ендеше, теріге зиян келтіретін бірнеше қателікті жіберуіңіз мүмкін. Бірінші қателік – ұйықтар алдында макияжды кетірмеу. Тері ұйқы кезінде белсенді жұмыс істейді, жазылу және жаңару процестері жылдамдайды. Сондықтан таңертеңгі сыртқы келбетіңіз дұрыс, түнгі күтімге тікелей байланысты. Бірінші кезекте бетіңіз бен мойныңызды ластық пен макияждан мұқият тазартыңыз. Тері жағдайына мән беріңіз. Егер ол майлануға бейім болса, жуынуға арналған гель немесе көпік таңдаңыз. Ал егер тері құрғақ әрі сезімтал болса, сүт негізіндегі бет жуатын құрал алыңыз. Екінші қателік – ұйқы режимін бұзу. Күні бойы тері көптеген негатив факторларға қарсы тұруы мүмкін. Олардың ішінде ультракүлгін сәуле мен қаланың лас ауасы бар. Сондықтан оның қалпына келуіне мүмкіндік беру керек. Егер ұйқы сапасына мән бермесеңіз, тері тонусы мен оның жарқырауын жоғалтасыз. Келесі кезекті сұлуда сымбатты бойжеткендеріміз үшін гламур айдарына береміз.
Ойламай бір-біріңді Салып жүр әсем мәуінге Үйленуде, үй болуда Адамға оңай соқпаған Ата-анаңа жата қала Еркелеу енді жоқ саған Ойлап бүгін бойдақтығым Оралмас енді тапмаған Кегезімде, мен өзімде Жарыма балла боп қала Халықпен бірге жасап, өлмей келе жатқан құбылыстың бірі салт-дәстүр. Халқымызда салт-дәстүр көп ақ. Бірі тосын, бірі жанға жақын көріну мүмкін. Қалай десек те, ол дәстүрлерге бізге көне дәуірден келе жатқан естеліктер. Ендеше халқымыздың осы күнге жеткен кейбір ерекше салт-дәстүрлерін қарастырып көрейік. Сүйінші, қуанышты хабар әкелушіге берілетін сыйлық. Дүниеге жас нәресте келгенде, келін түскенде, немесе алыстан санған адам келгенде, жоғары атақ берілгенде, үлкен сыйлық алғанда, қуанышты хабарлаушы адам сүйінші сұрайды. Осы кезде бағалы зат немесе ақша берілуі керек. Қазақтар сүйінші сұрауға жасы келген қарттарды, құрметті адамдарды жұмсамаған. Сүйінші сұрау дәстүрі қазір де бар. Ал көрімдік, жаңа туған балаға жас келінге, ботаға тағы басқа алғаш көрген сәтте көрімдік сұрау халықтың ежелгі және лайықты дәстүрі. Мұның маңызы алып беруде ғана емес, жақын жуықтың адамгершілігін, ниетін, ашық қолдығын да танытудың белгісі ретінде қолданылады. Байғазы мен көрімдік екеуі екі басқа ұғым. Көрімдік адамға, ал байғазы көбінесе жансыз дүниелерге қатысты айтылады. Дарағыз, дарағыз, таусылып барамыз, жол серік болайық, сіз қайда барасыз. Дарағыз, дарағыз, жауланды санамыз, дәсенде өзіліп, қыз болған анамыз. Жарқын болса деп едім
жадырап күлші, жарын болшы, қолыма қоншы. Мінезім қараңыз, тамсанып қаламыз, анама ұқсайтын бір қыз аламыз. Іздедім күнатын, асылдым сынығын, мен қызды сүйерім, өрсегер бұрылмын. Дарағыз, дарағыз, таусылып барамыз, жол серік болайық, сіз қайда барасыз. Дарағыз, дарағыз, жауланды санамыз, бәсенде үзіліп, қыз болған анамыз. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Бүгінгі күндеріңіз сәттілікке, көңілдеріңіз шаттыққа толы болсын. Біз сіздермен қоштаспаймыз, келесі кездескенше дейміз. Рауанда батқан әр таңда бізбен бірге болыңыздар.